Өзбекстан президентімен қоса бүгін Астанаға басқа да көрші елдердің басшылары келіп жатыр. Ертең олар Орталық Азия мемлекеттері президенттерінің 6-шы консультативтік кездесуіне, сондай-ақ Орталық Азия плюс Жапония диалогының 1-ші саммитіне қатысады. Алдымен елордаға Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевтің ұшағы жетті. Оны әуежайдан премьер-министр күтіп алды. Артынша Олжас Бектенов, Садыр Жапаров пен Эмомали Рахмонды қарсы алды. Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 6-шы консультативтік кездесуінде интеграциялық үдерістерді одан әрі дамыту мәселелері талқыланбақ. Айта кетейік, бұл кездесу 2018 жылдан бері өткізіліп келеді. Сондай-ақ Орталық Азия плюс Жапония диалогының 1-ші саммитіне қатысу үшін Астанаға ертең Жапония премьер-министрі Фумио Кишиби да келеді.